Брикселдердің жаңа даму банкі 2016 жылдың сәуірінде өз қызметін бастайды. Бұл туралы Нью-Дели телеарнасына берген сұхбатында банк президенті Кундапур Ваман Каматх айтты. Жаңа қаржы ұйымын Брикс банкі деп емес, жаңа даму банкі деп атау туралы шешім қабылданған. Себебі болашақта Брикс құрамы өзге елдермен толығуы мүмкін. Алайда дәл қай елдер мүшелікке өтетіні туралы Каматх ашып айтпады. Банк саясаты тек кредиторлар мүддесін емес, қарыз алушы тарап мүддесінде ескеретін болады. Ең маңыздысы несие алу уақыты мейлінше жеделдетілген, дейді Каматх. Бразилияның Форталеза қаласында 2014 жылдың 15 шілдесінде қол қойылған келісімге сәйкес банк құрылды. Оның құрылтайшылары БРИКС елдері. Мақсаты дамушы елдердің инфрақұрылымдық жобаларын қаржыландыру. Банктің алғашқы президенті Индия өкілі. Директорлар кеңесінің бірінші төрағасы бразилиялық. Басқарушылар кеңесінің төрағасы ресей өкілі. БРИКС банкінің алғашқы жарналық капиталы 50 миллиард доллар. Уақыт өте келе 100 миллиард долларға жеткізілмек. Алғашында банк долларлық жүйені қолданады, кейін мультивалюталық жүйеге көшеді. Zero Hedge ресурсы мөлшерлі жұмсартудың алғаш рет нәтижесіз болғаны туралы жазыпты. Швецияның жағдайы QE өзінің негізгі міндеттерін орындай алмайтындығының ресми айғағы болды. Айта кетсе, QE механизмі инвесторлардың акциясында тәуекелділігі мол активтерге қызығушылығын ояту үшін әдейі облигациялардың табыстылығын төмендету болып табылады. Бұл әдетте нәтижесін береді де, егер діттелген мақсат шағын болса. Швеция мөлшерлік жұмсарту бағдарламасы мемлекеттік облигациялар табыстылығының артуына әкеп соққан жағдаймен бетпе-бет келген алғашқы мемлекет. QE-ден туындаған проблемаларға ұлттық валюта крон курсы да қосылды. Облигацияларды сатып алу бағдарламасы басталысымен ақпанның орта шенінде швед кроны еуромен салыстырғанда 4%-ға, норвегиялық кронмен салыстырғанда 5%-ға, ал ақш долларымен салыстырғанда 3%-ға өсті, дейді тілші. Импорт бағасы төмендеуде, ал орталық банк болса дефляцияның алдын алу үшін қандай шара аларын білмей дал. Себебі инфляцияны шақыруы тиіс, мөлшерлік жұмсарту керісінше дефляциямен аяқталмақ. Ал өзін осы жағдайға жеткізген швед банкі енді қандай шара алып, жағдайды қалай реттері белгісіз деп аяқталыпты мақала. Ақш үкіметі өз аумағында болсын, немесе шетелдерде болсын, адамдардың құқын аяқ асты қылуды әдетке айналдырған. Осы тақырыпты қамтыған ауқымды баяндама қытайлық Синьхуа газетінде жарияланды. Баяндама атауы 2014 жылдағы ақштағы адам құқықтары. Аталмыш баяндама адам құқықтарын сақтау жөнінде баға беруде өзін монополист санайтын Вашингтонға Бейжің бәсекелес болмақ екендігінің белгісі. Өзін адам құқықтары сақталуының кепілі санайтын ақшта 2014 жылдың көрсеткіштері бұл елде жағдайдың мәз емес екендігін көрсетті. Тіпті кейбір салаларда жағдай ушыққан, делінген баяндамада. Ең өрескел құқық бұзушылықтар ішінде ұлт және нәсілдік кемсітушілік, заң органдарының өз өкілеттілігін асыра пайдалануы, темір торға тоғытылғандардың ауыр жағдайы, саяси жемқорлық, балалар мен әйелдерге қатысты кемсітушілік, мемлекеттік шпионаж тағысын тағы. Баяндама түйіні ақш әлі күнге дейін адамның басты құқығы даму құқығы екендігін мойындамады, дейді. Ақш әйелдерді кемсітудің түрлі белгілерін жою туралы конвенцияға 34 жыл бұрын қол қойды. Оған қоса балалар құқығы туралы конвенцияға 19 жыл бұрын қол қойды. Бірақ әлі де болса келісім өз күшіне енгізілмеді, деп аяқталады Синьхуа мақаласы. Тайванның Синьбэй қаласындағы аквапаркте болған жарылыс салдары туралы Лакросс Трибюн жазады. Бүгінде зардап шеккендер саны 500 адамнан асты. Олардың барлығы 38 емдеу мекемесінде орналастырылған. 183 адам жансақтау бөлімінде. Ауруханаға жатқызылғандар ішінде 2 шетелдік және 4 қытайлық турист бар. Қаза болғандар туралы ақпарат жоқ. Color Play Asia бояулар фестивалі өтіп жатқан Басян су аттракционында өткен жұма күні өрт шыққан еді. Куәгерлер сөзінше, ауада ұнтақ тәріздес бір белгісіз зат жарылған. Әзірге оның не екендігі туралы ақпарат жоқ. Полиция шара ұйымдастырушыларын қамауға алып, жауаптауда. Аквапаркте Синьбэй мэрі болып, орын алған жағдайды қала тарихындағы ең сұрақы оқиға болды, деді.